Орал қаласының Некрасов 21-ші мекенжайындағы үй тұрғындарының мемлекеттік жаңғырту бағдарламасы бойынша баспаналарына жасалған жөндеуге көңілдер толмауда. Олардың сөзінше, құрылыс жұмысы діттеген уақытында аяқталғанымен қоймай, өте сапасыз аяқ атқарылып жатырған көрінеді. Осы жағдайдың мән-жайын біліп қайтқан тілшіміз баяндап берсін. Тұрғын үйді жаңғырту жеңілдікпен үй-жайға жөндеу жұмыстарын жасауға арналған бағдарлама, жөндеуге жұмсалатын қаржыны бірнеше жылға бөліп төлеуге болатын бағдарлама мен баспанасын қалыпқа келтіру қолма-қол қаражаты жоқ отбасылар үшін тиімді. Алайда оның жүзеге асырылуындағы шикілік тұрғындардың ызасын келтіріп отыр. Это видно, что это вообще некачественно. Олардың жасаған жұмыстары мүлдем сапасыз, әрі белгіленген уақыттарында аяқтамай, іс-түссіз жоғалып кетті. Қазір олармен келісім жасаған біздің үйдің тұрғындары жұмысшылармен хабарласа алмай, тіпті таба алмай отыр. 11 отбасы тұрамыз бұл үйде. Мысалы, мен ай сайын 5000 теңгеден барлығы 800 000 ақша төлейді екем, тиісті қаржыны өтеп болғанша. Ал олар 2 жұмадан бері төбе көрсетпеді. Құрылыс материалдары жатыр әне шашылып. Осы мәселе жөнінде Орал құрылыс жөндеу жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне хабарласқанымызда барлық жұмыстар қыркүйек айының аяғына дейін тәмамдалады деп жауап берді. Сроки өткен жоқ, бәрі нормально, они сделали, осталось только обкосы и некоторые вещи сделать. Потому что разные виды работ делают разные кісілер. Ну, подрядчик один, потому что бір кісі мынаны жасайды, біреу крышу делает, біреу это делает, понимаете? Остались обкосы сделать. Бір кісілер выезжает, смотрит. Поэтому кейде жаңбырлар жауып тұр. Жаңбырлар обкос жасап алмайды, земля должна сырая. Проседает же. Соны алып сап, до конца сентября оны бітіреді. Жаңғырту бағдарламасы биыл аймақта 3-ші жыл жүзеге асуда. Бұдан бұрынғы 2011-2012 жылдары бағдарлама көмегімен 47 үйдің шатыры, инженерлік желілері, жертөле мен жеделсаты сияқты ортақ жайлары жөнделген. Биылғы жылы да тиімді әдіспен баспанасын жаңғыртуға тілек білдіріп отырғандар жоқ емес. Бағдарлама бойынша тағы да 33 үй уже бізге бізге арыздарын беріп қойды. Аталған бағдарлама бойынша жөндеуге қатысуға уже келісім беріп отырған 33 үй бар. Егер ақша бөлінсе, сметалық жоба құжаттамалары дайындалып, жөндеу жүргізіліп. Айта кетейік, тұрғын үй жаңғырту бағдарламасы бойынша биылғы жылы қаржы бөлінбеуіне байланысты Некрасова 21 мекенжайындағы бұл үй жөндеу жұмыстары жүргізіліп отырған жалғыз баспана. Ал егер ел бюджетінен қаржы бөлінген жағдайда бұндай кемшіліктердің орын алмауы да бек мүмкін еді.